Қайырлы кеш, құрметті көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары бүгінгі күннің басты ақпаратымен таныстыратын аяулым Рахымжан. Бүгін Абай облысы мәслихатының кезектен тыс 7-ші сессиясы өтті. Сессия жұмысына Абай облысының әкімі Нұрлан Тельманұлы және мемлекеттік мекемелердің басшылары мен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері де қатысты. Сессия күн тәртібіне Абай облысының аудан және облыстық маңызы бар қала әкімдерін сайлауын өткізу бойынша пилоттық өңірлердің тізбесін белгілеу туралы, Абай облысы пилоттық өңірлердің әкімдерін сайлау күнін белгілеу, Абай облысы Аягөз ауданының әкімшілік аумақтық құрылысына өзгерістер енгізу туралы, сондай-ақ Абай облысы мәслихатының 2022 жылғы 18 қарашадағы нөмірі 10-63 Абай облысы бойынша жер комиссиясы құрамын бекіту туралы шешіміне өзгерістер енгізу туралы және Абай облысының қоршаған ортаны қорғау жөніндегі 2023-2025 жылдарға арналған шаралар жоспарын бекіту мәселелері қаралды. Менің ұсынысым бір ауыздан барлығымыз осы пилоттық өңір ретінде бірінші Абай облысындағы Абай жолы мен Абай ауданынан бастасақ деген ұсыныс тастап отырмын. Өйткені Абай ауданында 50 мыңнан астам адам тұрады. Ондағы халықтың 99% қазақтар болғандықтан, бұл алдағы республикаға оң көрсеткіш ретінде қолайлы болғандықтан, Абай ауданының әкімін сайлауға бәріміз қолдау білдіреді деп сенемін. Сонымен қатар бүкіл әлемге танылған Абай атамыздың сол жерде мұражай үйі, шәкәрім аталарымыздың өскен жерінен бастасақ нұр үстіне нұр болады. Жылғы 1-ші қыркүйекте мемлекет басшысы өзінің әділетті Қазақстанның экономикалық бағдары жолдауында аудандар мен облыстық маңызы бар қалалар әкімдерінің сайлануын өткізудің маңыздылығын атап өтті. Абай облысы мәслихатының шешімімен пилоттық өңірлер болып табылатын Курчатов қаласы мен Абай ауданы әкімдерінің сайлауы 5-ші қараша күні өтеді деп бекітілді. Қаласы халқының саны 10500 адам. Абай облысында 8 аудан 2 қала бар, соның бірі Курчатов қаласы. Халық саны 10500-дей адам. Өздеріңізге мәлім, Курчатов қаласы республикалық емес, халықаралық маңызы бар қала. Курчатов қаласы Қазақстандағы ғылым қаласы ретінде дамуына және алдыға жылжуына, сондай-ақ жұмыс істеуіне жақсы жағдай жасау үшін әкім сайлауын өткізу керек деп ойлаймын. Осыған байланысты Курчатов қаласының әкімін сайлау ұсынамын. Осыны қолдауларыңызды сұраймын. Өйткені өздеріңіз айтып отырғандай, бірінші әкімін ауыстырсақ, болашақта атын ауыстырсақ, бүкіл қазақ еліне зиян әкелген полигонның жағдайын қарап, сол халыққа жағдай жасасақ деген ұсыныстарымыз бар. Сондықтан осы ұсынысымды қолдарсыздар деген ойдамын. Естеріңізге сала кетейік, Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев 8-ші шақырылымдағы Қазақстан Республикасы парламентінің бірінші сессиясының ашылу салтанатында биыл елімізде алғаш рет 45 аудан және облыстық маңызы бар қала әкімдерінің сайлау өтетінін мәлімдеген болатын. Әкімдері сайланғалы отырған 45 өңірдің екеуі Абай облысына тиесілі болған. Бүгінгі облыстық мәслихаттың кезектен тыс 7-ші сессиясында осы мәселелер қарастырылып, депутаттар жағынан тиісті шешімдер қабылданды. Ерзат Қасенбай, Ботагөз Мұратқызы, Арлан Исаков, ТВК Алтарнасы. Абай облысында судьялар мен сот жүйесі қызметкерлерінің 3-ші халықаралық форумы өтті. Жиынға дүниежүзілік сот қоғамдастығының делегациясы қатысты. Биыл форум процессуалды құқық түсіндіру, қолдану тәжірибесі және жетілдіру мәселелері тақырыбына арналды. Толығырақ алдағы сюжетте. Жоғарғы соттың төрағасы Асланбек Мерғалиев Семей қаласына жұмыс сапары аясында Қазақстан Республикасының процестік заңнамасы түсіндіру, қолдану практикасы және жетілдіру мәселелері тақырыбымен өткен сот жүйесінің судьялары мен қызметкерлерінің 3-ші халықаралық форумының жұмысына қатысты. Шараға Абай облысының әкімі Нұрлан Оранбаев қатысып, тәуелсіздік алғалы бері сот реформасын жүзеге асыру егемен Қазақстанның қалыптасу жолындағы басты басымдылықтың бірі ретінде айқындалғанын атап өтті. Уважаемые участники форума, уважаемый Асланбек Амангельдинович, мы рады приветствовать вас. Жеті жарғыны құруға қатысып, қазақтың үш бейне ақыл айтқан, әйгілі Әнет баба, әділігімен аты шыққан Ақтайлақ би, Әбілпей Сұлтан мен би Боранбай, Құнанбай қажы мен Танамырзалар сол тарихтың өшпес тұлғалары болып санамызда сақталды. Хакім Абайдың өзін ақындық пен кемел ой, қара сөздің төңірегінде қарау таршылық етеді. Қарамаула съезінде ереже қабылдап, өзі айтқан ел бағу ісіне араласуды. Біз ақынның әділдік жолындағы тағдыр шешті қадамдарының бірі деп жоғары бағалаймыз. Осынау дәстүр кейін әлихандар бастаған алаш қозғалысында жалғасын тапты. Демек, Семей жаңғырған Абай елі заң үстемдігін жүргізудің заңды мұрагері ретінде бүгінгідей маңызды босқа соларды өткізуге толық құқылы. Президентім страны Касым-Жомарт Кемелевич Токаев подписан конституционный закон
направлено на укрепление независимости судей. Судьялар одағы сот төрелігі академиясы және облыстық соты ұйымдастыратын пікірталасқа Қазақстан, Беларусь, Қырғызстан және Ресей судьялары мен ғалымдары қатысты. Форумда сөйлеген сөзінде Асланбек Мерғалиев президенттің заң мен тәртіп үстемдік ететін әділетті Қазақстанның болашағы туралы тезисін еске салды. Бүгін дәстүрлі форум жүргізіліп жатыр. Оған судьялар мен сот қызметкерлері, шетелдің эксперттері, ғалымдар қатысты. Бұның барлығы Қазақстан Республикасы президентінің жолдауының аясында, өздеріңіз білесіздер, мемлекет басшысы Қазақстанда көп экономикалық блокты дамыту жөнінде салық және бюджет саясатын өзгерту, IT технологияларды қолдану, жасанды интеллекті дамыту жөнінде айтқан болатын. Соның аясында бүгін біз негізінде процессуалдық заңдарға өзгеріс енгізіп, ол жердегі бюрократиялық кейбір нормаларды өзгертіп, не болмаса оларды алып тастап, қолайлы бізге сотқа қатысушыларға уақытылы сондай бір қолайлы жағдай жасаймыз деген ойдамыз. Бұлардың барлығы сотқа деген сенімді арттыру заңды шешімге өзінің ықпалын тигізеді деп. Одан басқа да біз қазір IT технологияларды қолданып, жаңағы айтып кеткен жасанды интеллекті енгізу арқылы қызметіміздің уақытылы болуына, қолайлы болуына жағдай жасаймыз деп ойлаймыз. Алдағы уақытта жаңағы реформалар сол бағытта болады. Сот төрелігінің сапасы мен қол жетімділігін арттыру үшін цифрландыруды дамытуға көп көңіл бөлінеді. Жасанды интеллект және роботтандыру элементтері бар. Сот практикасының цифрлық талдауы, IT сервисін енгізу, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін едәуір төмендетіп, судьялардың жауапкершілігін арттырады. Бұл соттарға толығымен қашықтықтан жұмыс форматына көшуге мүмкіндік береді. Айыл Мұрахымжан, Ерзат Қасембай, Арлан Исаков, Арнайтов, Қалды телеарнасы. Қала әкімінің көпбалалы аналарға алтын және күміс алқаларын салтанатты түрде табыстады. Бүгін қала күні қарсаңында қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов 10 анаға батыр ана атағын салтанатты түрде табыстады. Мемлекетіміз атаулы әлеуметтік көмек алатын көпбалалы отбасылардың жағдайын әрдайым басты назарда ұстайды. Біз алдағы уақытта да көпбалалы отбасыларды қолдау бойынша жұмысты жалғастыратын боламыз, деді қала әкімі Нұрбол Нұрсағатов. Қала әкімінің қабылдауында болған батыр аналар да өз кезегінде мемлекет басшысына, облыс және қала әкіміне қолдаулары үшін өз алғыстарын білдірді. Бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінде тұрғын үй-коммуналдық инфрақұрылымды дамытудың 2023 жылдан 2029 жылға дейінгі тұжырымдамасы атты брифинг өтті. Толығырақ тілші бейнематериалында. Бүгінгі күні мемлекеттік тұрғын үй қорынан тұрғын үй алу кезегінде 13954 отбасы тұр. Соның ішінде бірінші, екінші топтағы мүгедектер де бар. Мүгедек балалар немесе олардың тәрбиелеушісі отбасылар 553 отбасы, жетім балалар немесе ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар 1798. Көп балалы отбасылар саны 1499. 2020-2022 жылдары мемлекет бақытты отбасы бағдарламасы 2023 жылғы 15 тамызында бекітілген тұрғын үй коммуналдық инфрақұрылым дамытудың 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасы негізінде өз күшін жойылды. Жергілікті атқарушы орган кезегінде тұрған азаматтар 2-10-20, 5-10-20 тұрғын үй несиесінің ипотекалық бағдарламасы, жеңілдетілген кредит берудің өңірлік бағдарламасын жүзеге асырылатын болады. 2-10-20 бағдарламасында несие мөлшері 2%-ға дейін, бастапқы жарна үй құнының 10%-нан басталады. Қарыз беру мерзімі 20 жылға дейін. 2-10-20 бағдарламасы қатысушылары әкімдік кезегінде тұрған келесі санаттағы отбасылар болып табылады. Бірінші көп балалы, екінші жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар. Үшінші мүгедек баласы бар, бірінші және екінші топтағы мүгедектігі бар тұлғалар. Бірқатар өзгерістер енгізілді. Атап айтатын болсақ, шаңырақ, бақытты отбасы, нұрлы жер бағдарламасы арқылы жүзеге асырылған бағдарламалар өз күшін жойып, орнына 2-10-20 және 5-10-20 деген бағдарламалар жүзеге асырылатын болады. Бұл бағдарламалардың қатысушылары әкімдікте кезекте тұрған азаматтар болып табылады.
Бағдарламалар талаптары әкімдік кезегінде тұру, отбасының табысын көзін растау, төлем қабілеттілігінің соңындағы алтайдағы зейнетақы жарналары мен растай алады. Жеке кәсіпкерлер үшін өткен жылдың декларациясын ұсына алады. Егер өтініш беру кезегінде кезекте тұрған азамат жұмыссыз болса, онда қосалқы қарыз алушы ретінде жұбайы немесе басқа жұмыс істейтін тұлғаларын тартуына болады. Қосалқы қарыз алушыға қойылатын талаптар несиелік тарихының жақсы және тұрақты айлық кірісі болуы керек, банктен төлем қабілетін растай 10% алдын ала төлем жасауы керек, немесе алғашқы жарнаны жабу үшін әкімдіктен тұрғын үй сертификатын ала алады. Несиелер 2 және 5% мөлшерлемемен ипотека беріледі, және 10% бастапқы жарнасы, максималды ипотеканың мерзімі 20 жылға дейін. Кезекте тұрған азаматтар 2%-мен алу үшін келесі санаттар оған кіреді. Олар көп балалы отбасылар, бірінші және екінші топтағы мүгедектігі бар тұлғалар, жетім балалар және мүгедек балалар бар, немесе оларды тәрбиелеп отырған отбасылар. Қалған санаттары 5%-пен ипотеканы ала алады. Маңызды ақпарат, мына бірінші және екінші топтағы мүгедектері, егер олар жұмыс істемесе, немесе олардың табыстары жеткіліксіз болса, онда қарыз алушыларды тарта алады. Олар жұбайы және ересек балалары. Енді банк оларға көмектесу мақсатында қосымша қарыз алушыларды тізімі кеңейтілді. Енді оған ата-анасылары, әке-шешелері, әже-апалары, туған аға-інілері, атасы, әжесі, немерелері бола алады. Тағы бір жаңалық, тұжырымдама бойынша енді табыс шектеу қойылмайды. Бұдан кейін мемлекеттік бағдарламалар бойынша бір отбасының мүшесі соңғы салтайды 3:1 және 3:7 күнкүріс минимумы аспайтын болды. Немесе тиісінше 125.757 теңге және 150.098 теңге болатын. Егер мәселен бұл сума белгіленген нормадан кем дегенде 1 теңгеден асатын болса, асып кетсе, онда бұл отбасы қол жетімді несиеге ие бола алмайды. Бүгінге жаңалықтар легі тамам, көріскенше аман сау болыңыздар.